Армысың сарарқалық саңылақ жұрт сүйсініп жақсы өлеңді жан ұғарлық қошеметтеп жатырсың ақыныңды ыстық ықыласың дел қабыл алып деген бар той тәңірдің қазынасы еледің салтанатты сағынарлық айтыста ақындарын қабыланғып баптайтын батырларын бағыланғып жамандық жоламасын жаныңызға адамдық несібеңді ағынан күт. Азаттықты мәңгілік жырлап өткен бабалар рухынан тамыр алдық. Өшкеніміз жанғандай алла жар боп жоғалтқан асылдарды тауып алдық. Бірі бабамыз дулат жырау жырларын бойтұмардай тағынарлық. Есімі бар қазаққа бір жаңғырдау, ұлтының оралғанда бағы барлық. Сол бабамның тойында топқа түсіп қылыштай қызыл тілді жанып алдық. Айтысқа аман есен жеттің бураз мінгендей тұлпарыңа тағы қарғып. Ей, тойларың құтты болсын, арда қазақ, құрсағыңа құдайдан дарыған құт. Ей, жасымнан уыз өлең ұртқа жаққам, сыбаға дәметпеймін сырт табақтан. Қош келдің ораз досым алқамызға, пейілінің пердесін тұтқан ақтан. Бабымызды танысым байтақ қазақ Қобыландының атындай құртқа баққан. Ежелгі ақындардай екпіндейік дауылы Алатауға бұлт қамалтқан. Астанам бар қазақтың бақ ордасы, көктегі ай күмбезіне сүт жалатқан. Ағуыз өлең келді жарытайық, қойдың егіз табары құт қонақтан. Айтыс халықтың бай қазынасы, жас ұрпақтың жанына рух таратқан. Халықтың сүйіп тыңдар ораз едің, қазақтай қабырғалы ұлтқа мақтан. Ей, аталы сөздер айтсаң, Алла мырза атаңның қазығындай жұртқа қаққан. Ей, жұртыма жеткізейін сондай хабар. Озған елдің тауығын торғайталар, озған елдің ұлдары біз болайық. Жүректен шыққан сөзім делгі айта бар. Сауын тұлпараттың шешіп тастап, ұшағын жігітедің кең қайқарар. Соңғызыптың сапына шығып қалып, жүрісі жорғамыздың тең байқалар. Ей, келендал тәуекелмен тартысалық деген бар, желдің бетін жел қайтарар. Ай жаратқан Аллам неткен құдыреттен, тілімді сүңгіден де сүйір еткен. Астаналық ел жұртым есенсіз бе, жан жақтан кеп құралған қызметпен. Астанамыз ай сайын ажарланып қалмай өсіп келеді ұлы көштен.
Есіл деміп еменде семен болып ескалайым бабамның ізін өткен. Абылай кеңесіндей көкше жақтан ескен желмен ескінің үні жеткен. Дүбірің дүниеге кет тастанам, мақтаныш қып айтайым мұны деппен. Азаттықтың ақтуын желбіретіп Кенесары қолындай жүріп өткен. Қызығыңды қыздырғалы келіп тұрмын, қырықтың бірін алла қызыр еткен. Жақсырым қап жордым бұл келгенде, адырыстай бейішке тірі жеткен ай. Ай салам беріп өзіңдей жастанаға, ат ізін сап кек балдық астанаға. Дәулет ақын дәудірлеп жүрсің баман, жабағыдай ойнақтап жас қалады. Бүгін сен бұл жарыстан үміттенсең, тіліңмен темір илеп атта қала. Қыңқ етпеске беліңді бекен буғын, қызыл тілім қылыштай шапса бала. Бірақ сенен шығарма ондай ерлік, бұл өзі тән қасиет саққа ғана. Сені де сақ тұқымы дередім мен, көзім онша жетпей тұр ақ қараға. Өз аузыңнан естейін ел алдында, әкең аты кәппа жоқ кәппа бала. Кәрістердің атына ұқсайды екен, өз атыңа өкпе жоқ кәтта бала. Әйтеуір қазақ қақым болып жүрген соң, кінә тағып қайтайын жас балаға. Кезге салсаң сіреспей, тез иілер сұранып тұрады сендей жасталара. Сондықтан маған сенің зияның жоқ, арқалық жасасам да ат жанаға. Жаныңа ақындығың адвокат, білмеймін ала алмайма ақ балама. Ал енді барыңды сап талпынып көр, басқалай шешер бәлкім қақта қалау ай. Кең көсілгін дәулетім, кері бүрлеген қарындай, кепкен сайын тарылмай, тірсегің тиіп тірсекке, шалынбас жерде шалынбай. Сабан сөзді сапырып, созғылақ кетте сағыздай. Аузыма алла сөз салып, елім қолдап бергенде, екпінім қатты давылдай. Халқым сен барда асқақпын, талдысайдың шалындай. 90 сала қосылып, 9 өзен түйіскен, Тарбағатайдың тауындай ай. Ей, бабымды бап керелім сен білесің, енді жалау айтыстан желбіресің. Ораз досым бала деп өлең бастап, тыңдарманды көндіресің. Аңшығанша айлалы болғанымен, аюдайын сен сонша жол білесің. Айтарыңды айтып сап аямай-ақ, маған қарап несіне телміресің. Ат жанаға арқалық жасаймын деп, мені қалай ығыңа көндіресің. Ей, таңдай ағып түскенше тақылдайын, жандай анып қалайын енді несін. Ей, танытсаң ақын болып көсем жігер, демеймін бұл айтыста есеңді бер. Оразалы жырың бар жібек тұтқан, ақсақалдың алдына төсендірер.
кәптің ұлы дегенге күмәндандың. Ал менің қайтаратын есемді көр. Ей, бәленшенің ұлы деп нағылайын, сен кімнің ұлы екенің шешең білер. Ей, сыбаға, мен де саған сайлатармын. Жүзіңді Астанада жайнатармын. Дәулетті кәріс қылдың, сақ қылдың да. Білмеймін қайда апардың, айға апардың. Халықты сен мәз-мейрам қылып тастап, құйрығын жіпке тіздің бе Байғотанның? Ей, қаймығатын мен емес, ораз сенен сабын жасар сақардай қайнатармын. Ей, құланаят, құланаян, Құлманбет бабаңғандай, қара көк тұқымынан жаралғандай. Айтыс десе келесің алшаң басып, тау бөктіріліп жететін тағарландай. Тіліңмен темір қорыт атта қала, дедің бе айтып жатқан бағанғандай. Әркімде өз әлінше жүйрік шығар, саздау жерден кетермін тағаңды алмай. Ал енді әрі қарай көсіліп көр, бағанағы бастаған шамаң бардай. Ей, алтынға балап тыңдап, әр сөзіңді салқынға төсін керіп самалдардай. Ай, жүйріктей жеттеген бір таң асары, қуанталмай отырсын қарашаны. Дәулет-ау, осы біздің айтыс жайлы білгіштер білгенінше балашады. Неше түрлі пікір бар ел ішінде, әркім өз өресінше таратады. Біреулер айтыс мүлде керексіз деп, біреулер оған қарсы таласады. Сол жөнінде сен бүгін ойыңды айтшы, ақылыңның жетсе кел шамашары. Бұл сөзімнен кем санап отыр деме, ойыңды айт, өткір ұшқыр тамашары. Өткір болмаса да мен қабылдайын, қолдігейде өтпес пышақ қанатады. Перішт алғаш қоразға көрініпті, тауықсызда десек те таң атады. Ұрпақ алдында өтейік, парызда дал секілді екейлердің қарашалы. Астана мен Алматы айтысайық, жібекке жібек жамау жарасады-ау ай. Сахар қылып қайнатсаң, жақсы көрем мұныңды, сахар сабындай мен сенің, езгілейін кіріңді, кетірейін мініңді, ақылайын түріңді, айналайын дәулетім, тілің бүгін сүрінді, сабын қып мені қайнатып. Қармағыма кеп ілінді, дәулет керей әзірге, есенгіреуден есенсің, амалың болса әзірле, әттеген ай деп кетерсің.
Өзімді қайдам сөзімді, шыдаса белің көтерсің. Тәубе деп жүрсең тәңірге, сынымнан сынбай өтерсің. Сынатындай сыр берсең, бұлбұлдығың өзіңе, ұяңда ғана шешенсің. Сындырмай-ақ кетейін, ұялып босқа нетерсің. Тоныңды қойшы шешерсің, қолыңды қалай кесерсің. Шоқтығы биік ермінер, елерген тұлпар екенсің. Ер салып мініп көрейін, ентіге қояр мекенсің. Ай-ай-ай. Өлеңменен өрейін, Астана алтын ордамды. Тілім жеткенше терейін, шеберден қанша бөз қалды, шешеннен қанша сөз қалды. Ел алдында айтайын, ойларың барса орманды. Жүйрік болсаң көсілгін, қоздырайын мен қозбаңды. Оразбен айтсамын деп, орта ғасырлық батырдай, алдардың түгел орланды. Мінгенің құлақ болса егер, орданда өтер жол барды. Жақсы айтам екен ей дәулет, жауырыншыдай болжалды. Мен деген дәулет керейім, көсем сөзге келгенде, көк найза едім толғаулы. Адасқан сендей оқ өтпес, ақсауыт едім торлаулы. Шынашақтай ақ шырпымын, шытырлатып өртейтін қалыңда қара орманды. Ай-ай-ай. Ей, ордаңда оразалы жыр айтып жүр, ойларын орап келіп тың айтып жүр. Кейбіреу айтыс керек жоқ дегенде, бар қазақтың көңілін мұң айтып жүр. Айтысты керек жоқ деп айтқан адам, қазақтық тіл мен ділден тұл айтып жүр. Ей, періште қоразғырас көрінгенмен, оразға көрінгенін кім айтып жүр? Өнегелі жыр күтсең өріс тұлдан, ентікпей ақ шабармын еңіс қырдан. Астана Алматы боп айтыссақ деп, жолымызды айтасың тоғыстырған. Айтысты керек жоқ деп айтқан адам, ата баба құлағын кеміс қылған. Біз иттің үргенінен нәғіламыз, оларға айтатұғын сөгіс құрбан. Ей, қазақта қожа насырларда көп қой, мәсінің қоншын кесіп кеміс қылған. Жігітсің кірпіштей қып жырғалаған, айтыстың тұғырына туғадаған. Жаңа жыл қарсаңында біз жүздестік, болғасын бауыр бүтін іргең аман. Алматыны сен жүрсің жайлап қыстап, жайсаңынан жастары сырғанаған. Нарынқол кеген шонжы сіздің ауыл, топырақ туған талай тұлғалы адам. Оқыс мінез танытып табиғатта, жұрт
Мұртыңыздың жүйкесін жұлмалаған. Сіз жақта жер қозғалып жатыр деп еді, аман ба ауыл аймақ зілзаладан. Ай күтеді елім өтті санал ерден, сағанда жаратушың сана берген. Сондықтан сізбен бізге сын болады, тауықтай табанастың қаза берген. Дәл құлатып түсірсең нысана қал, жамбын атып жарытпас сала мерген. Ел жұртым аман есен зілзаладан, жақсылық хабар айтам саған елден. Кешегі ер Исатай Махамбеттер бойда барын халқына таза берген. Кенесары Наурызбай халқымыздың азаттығы жолында адал өлген. Отаршылық саясатқа қарсы шығып, Бабатайұлы Дулат бабам өлген. Қазақ қайтсе азат ел болады деп өзгерін өлеңімен қаза берген. Желтоқсанда өспірім өрен жастар, елімде битқорлықта далада өлген. Қайрат Ләззат Сәбира ерболдардай халықтың бағын Алла бала берген. Осылар ұлт жолында шахид кесіп, қарызсыз орын тепті қара жерден. Солардың мәңгі жасар жасы болғай, отаным 12-ге жаңа келген ай. Ай бас тіккен батырларша ұрыстағы, айтыстың басталған тұр қызық шағы. Жазылып белдің құрыс тырыстары, қансын бір құлақтардың құрыстары. Сенедің сала құлаш дәулет ақын, бойына бойламайтын құрық сабы. Ағыңы шөңгел жан екенсің, аңқиып қалып жүрме тұрып тағы. Ұрыдай ұрымталдан ұмтыласың, сезілі бойыңда бір былық бары. Шошыған бала құсап селкілдейсің, шоршыған шортан құсап тұйықтағы. Мүмкіндігін танытқын талабыңның, табаныңның тұрмаса үйіп қаны. Алманың қаласынан келгенімде, Алланың өзің болдың бұйыртқан ауай. Абай атамыз айтпақшы, көп сөйлеп бүгін созбайын, әдебімнен озбайын. Сорайған дәулет керейдің, теректей бойын теңселтіп, дауыл жырмен қозғайын, даурықтырып тұрғайын, оны мен де қоймайын. Ой бойының емес ойынның тереңдігін болжайын. Артық сабырсыздау бір атаға, артық депті апамыз, айғайыңнан ойбайым. Түсіндің ба сөзімді, танымыңды сынғалып, сабырыңды болжайын. Аларың болса алып қал, сағағын жезбен қынаған, найзадай тілде толғайын. Одан дәрі асайын, адымымды ашайын. Тілегенім осы еді, тілімнен аяп сөзімді, бүгін мен қалай сасайын. Жабы болсаң да жабулап, аламанға қосайын.
арқаңа күміс ер салып, ақалтекедей жасайын, жабдығыңның түгендеп, мүсейіммен асайын, алдыңнан бағып тосайын, шаптырмасам маған серт, шабалмасаң саған серт, қазанға түгел асайын, өткел тауып өтіп көр, өрттен шыққан ұшқындай өлеңді оқтай шашайын, Батыр болар ма, ту түбінен туалмай, ақын болар ма, асқақ болмаса қырандай. Ойларын оттай ақынсың, оюлаған тұмандай. Менен үркіп отырма, сөзің жатыр құралмай, ойларың жатыр шығалмай, ақсақ демірден қашып тентірек кеткен сығандай. Айналайын ағайын, бақытың сенің ашылғай, дәулет керей сөйлесін, мұна тапалға бас ұрмай, енді ағайын болмайды, шабытымды шақырмай. Кеміте сөйлеп келгенмен, тебіте сөйлеп келгенмен, жалыныңды көрмедің, көктен түскен жасындай, түйілесің әр кезек, көжек көрген лашындай, ораз ақын байқағын, таусуындай тасынбай, өй қыңыратқып барасың, жылқыға жиен қашырдай. Батысқа көз салмай, күн шығысты еске алмай, біз далатын жау жоқ деп, бізден мықты дәу жоқ деп, алдартыңды аңдамай, маған не бар дескенсің, болашақты болжамай, жол сауданы болжалай, ақ бүгіндей алданып, жылқыдай делбе сандалып, отарына кәпірдің аңдамай келіп түскенсің. Ей ағайын жыры осылай, әулие жырау дулаттың, бұл жырдан сырды таратып келеді бай тіл қатқым. Ежелден елге ақиқат, кәпірге қоныс болғаны сарыарқа далам сымбаттым. Жарлығы жүрмей жалғанға кенекем кен арманда есіл құндақтың. Қадыры қашып қоныстың, отары болып орыстың, құлдықта қалқын зырғақтың. Бұғауға түскен құлындай, шыбында жаның шырылдай, қай жаққа бетті бұрмақпын. Асылдарымды атқызып, абақтыға жатқызып, улардай жұртты шулаттың. Босқанда қалық шетелге, аузымнан дәмі кетерме, аштықта жеген тулақтың. Бұл өсіп, баяғы бақты бұлдаппын, қызымның қашып қылығы, бетіне шығып бұлығы, баба рухын бұлғаппын. 86-да серпіліп, рухтанып, желпініп, айтыс тартысқа шығып, жең түріп, тамырдағанды тулаттың. Арқаға салып, астана айбарым тасып, басқаға әнұранымды тыңдат. Досым қасымда айтысып бұлай жырғаппын. Көлдің бойында, дулат жыраудың тойында,
Ей, Аллаға айтып тәубәмді, көзімнің жасын құрғаттым. Өсиет айтып балдарға, атағы жеткен заңғарға, заманның зарын мұңдаған, алтын бастарын бұлдаған, үмітін артып таңдарға, Дулат пен Мұрат шор Түркінің пірі көкбөрі, жылқының пірі қамбарда, азаттығыңа бас ұрып, айтарын айтқан ашынып, айтпаған сыры қалған ба? Солардың сөзі ақиқат, алтыңдағы оразым, еділді келіп алғанда, етекке қолын салғанда, жайықты келіп алғанда, жағаңа қолын салғанда, ойылды келіп алғанда, ойыңдағысы болғанда, есілді келіп алғанда, есіңді келіп алғанда, сарарқа жұмақ, саралтын төсіңді келіп алғанда, ақиқатыңды сасығын әкеп салғанда, ұлабайыңның басына атыңын әкеп жарғанда, тәңірге жылап зарлауға күрмеліп тілін қалғанда, азаттық бер деп қазаққа, жалбарын баппен жаббарға, тағдырдың тартқан азабын тәубаңа келген қазағым, осы бір сөзім жалған ба? Ал ораз енді дайындал, сөзімді менің жалғауға, Астана жұрттың алдында қырандай биік самғауға, халықтың бағын жүретіп, береке ынтымақтарын ту етіп, Абылай жолын таңдауға, қазаққа бірлік қамдауға. Ей, айналайын ағайын, осылай мені сөйледім, жалғанды тәтті демеңдер, боқ болмайтын. Ей, осылай да өт айтады, ораз секілді балдарға. Енді ораз ақсыншы, сеніміңде яғалса, көрсін мұнау дәулетім, мінімді бүгін табалса, ойларыңды оюлап, кеттің ау омар қаямша, бұзау түст қамшы сөздерім, бұтыңнан шағып саянша, құлагер аттай қызынып, құлдыраңдадың қоянша, бақырауық болар ақсерке, бауыздалар шақтаянса. Аламанда ат шаппас, айғайға ғаны қызынбай, бақсыз жерде бап шаппас, Алладан бұйрық бұйырмай. Арғатам көрек ақын ет, өлеңнің асқақ туындай. Шарғыммен қойдым сөйлесі, ел қандырыпты елгеше, әбіл қаят суындай. Таң жарық ақын сөйлепті, қылықты екен сөздері, қызайлардың қызындай. Қазағым бөлек елдейм деп, патшаға қарсы сөйлейм деп, Қытайға кесе құлдай. Дулат бабамның тойында мен осылай сөйлейін, бұлығып босқа тығылмай. Сен қолдап берсең өрелім, зау көкке самғап мен кетем, бұлығып босқа тығылмай. Сылдыр судай сұйылмай, өйтпесе мені кешірмес, атам жамбыл сүйімбай. Құлан аяңға салайын, Құлманбеттен қалған құлындай. Сен қолдап берсең өрелім, күшіне енер өлеңім, күш ала қосқан қымыздай. Сөз бастатқандай шешенге, жол бастатқандай көсемге, Алладан жауған нұрдайын, нөсерлетілім нөсерлі, байлығындай Қазақстанның миллиардтап шашқан шетелге, жырыммен шашу шашайын, атым тай жомарт осы елге.
Дәулеткерей бұл сөзді ұғарсың, саңылау болса жетеңде, келімсектер жүріп керкіріп, меншігіміздегі мекенде, етігіне пышақ жаниды, етті ұратсаң солай есерге, бұл сөзімді айтайын, ел басында отырған, үлкенді кіші дөкейге, көрмеген болып көрседі, етеліп кеткен көкеңді. Дулат бабамның тойында бекерге бекер кетем бе, қалайық енді қиқу сал. Дулат бабам айтқандай, көмбеге таяп келгенде жүйрікке керек көтерме вайы. Оразақын көсіліп, алдыңда ақты бұлақтай саптап бір алған сөздері қолға да тұрмас сынаптай. Ораздың айтқан сөздері арқамды барат шыдатпай. Дәулетті ақын демеңдер, асқарынан Алтайдың ағыл тегіл жырақпай, аққан жыры сол таудан жартастарды құлатпай. Айналайын ағайын айтыстырып біздерді, пейілің болды шуақтай. Қасындағы Ораздың тамыры қатты қуаттай. Жағдайы мұның не болды? Ағайын жұртым қараңдар, танауынан суақтай. Ей, басыңды сүйрегенде өлең төрге, жаяды қанаттарын ел үркенге. Айтасың бізде жүрген келімсекті, ол да менің тілімді бөгелтерме. Ораздай асыл туған ақының тілінен аға берсін өлең терме. Дегенмен байлығымыз сыртқа шықпай, қалса екен өзімізді көлемкенде. Ей, бөтегесі бұлтиған байшкештер, көсегесін қалқымның көгертерме. Ей, ағайын ақыласын, ақындарын іздей берсін. Ақын болсаң, маржан жыр тіздей келсін. Жаратқан берер болса жақсылықты, менің мынау халқыма үзбей берсін. Сүйінбай жамбылдардың тұқым еттеп, айта жүрер қандасым сіздей болсын. Ей, халықтың ықыласын қандыратын айтсар ақындарың біздей болсын. Ай, ісім жоқ Дәулеткерейдің есебімен. Ақындарды айырмасын осы елінен. Тапал десең тапал деп, мұна мені оған шіркін дәл бүгін кетедінем. Жолды бойлап өсетім, бамбуқ құсап бір кеште найза бойы көтерілім. Қалай ұқсаң солайық бұл сөзімді, Дәулетжан мен осылай өсе білем ай. Сөздерін қарап тұрсам жаңылды сақ. Мен өсем терең өсем тамыр құсап, жерді түгел көгерткен мамыр құсап.
Sen енді сорайып солай кете бергін, кәдімгі қарағаштай барыңды сабай. Май танауымнан су ағып, таңдайымнан жыр ағып, дәмі бар сөзің болса егер, көрейін бүгін құбағып, отырған осы орныңда қағайым басын ағып. Айналайын дәулетжан, таусылып қалмай тұрғанда, енді екеуміз тұралық. Қол алысып осында, мойынды елге бұралық. Тату елдің ұлындай, тақып батыр елдің ұлындай, ақын елдің ұлындай құшақтасып шығалық. Қазақтың тілі қандай көркем, қандай сұлу, қандай бай. Қазір алқасы, айтысты бастаған Дәулеткерей Кәпұлы. Бер жағында. Оразалы Досбосынов. Бірыңғай оған.